Сәлеметсіздер ме, оқырмандарым! Бүгін сіздермен гавайлық хопонопоно техникасын қалай дұрыс жасау керектігімен бөлісетін боламын. Кейбір адамдар «бұл техника маған көмектеспеді» деп жатады. Жай ғана дұрыс жасалу жолын білу керек. Ең алдымен бір қағаз бен қалам алып, өзіңізден бастап барлық сізді ренжіткен адамдардың тізімін жазып алыңыз. Өзіңізден бастаңыз деген себебім, адам ең бірінші өзін кешіре алмайды екен, сондықтан үнемі айналасында ренжулі жүреді. Күнделікті өмірде маңдайымызды жерге тигізіп, «өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін» деп айтамыз. Ал медитация кезінде жай ғана ыңғайлы орынға жатамыз, бір жеңілдік сезімін бастан кешіретін боласыз. Адамның есімін айтып, дәл осылай әрқайсысына үш реттен қайталаңыз. Ол адамға ренішіңіз кетпесе, бірнеше күнге дейін жалғастыра беріңіз. Уақыт өте келе ол адамдардың сізге деген қарым-қатынасы қалай жақсы жағына өзгергенін байқайсыз, себебі сіздің ішіңіздегі тәкаппарлығыңыз басылатын болады. Ал енді тыныштық күйге әкелу үшін хопонопоно медитациясын тыңдауға шақырамын. Өзіңізге ыңғайлы орынға отырыңыз, мүмкіндік болса, жатсаңыз болады. Денеңізді босатыңыз. Көзіңізді жұмып, терең тыныс алып, терең тыныс шығарыңыз. Медитация кезінде бар назарыңызды жүрегіңізге қойыңыз. Жүрегіңіздегі махаббат ашылып, барлық айналаңызға тарайтын болады. Сіз кішкентай нәрестесіз, шамамен 4-5 жас шамасы. Ойыңызда бейсаналы сақталған қандай жағдайлар болды? Алдыңызға келген бейне елестеген кезде іштей «өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін». Сіз 13-14 жастасыз. Өміріңізде тағы бір түсінбейтін жағдай болды. Ол қандай жағдай еді? Алдыңызға келген бейнеге «өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін». Сіз 20-25 жастасыз. Өмірде түсінбестік орнады. Ол қандай жағдай еді? Алдыңызға келген бейнеге «өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін» деп іштей айтыңыз. Сіз қазіргі жасыңызға келдіңіз. Ішіңізге жиналған бірнеше жылдық адамдарға деген ашу, ыза, реніш есіңізге түсті. Алдыңызға келген бейнеге «өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін». Әр айтқан сайын жүрегіңіз махаббатқа, қуанышқа, жақсылыққа, өмірдің тәтті сәттеріне толып жатырғанын елестетіңіз. Бойыңызда жеңілдік сезімі пайда болды. Сіз әлемге жаңа адам болып қайта оралдыңыз. Қандай жағдай болса да, ол сізді жаңа деңгейге көтеру үшін берілгенін сезініңіз. Сіздің әрбір уақытыңыз бағалы, себебі сіз бұл әлемге жақсылықты тарату үшін келдіңіз. Жүрегіңізде тыныштық сезімі пайда болғанша тоқтатпай айта беріңіз: «Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені, Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін. Өтінемін, өкінемін, кешірші мені. Алғыс айтамын, мен сені жақсы көремін.